Пойыздар неге кешігеді? Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының басшылығы жиелеп кеткен пойыздардың бөгелу жайын түсіндірді. Бұл туралы Қазақпарат хабарлады. Бірнеше себептері бар. Ең алдымен ауа райының қолайсыздығы деді жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының бас директоры Жәнібек Тайжанов. Екіншіден, бұл теміржол учаскелерінің елді мекендерді кесіп өтуіне байланысты кейде теміржол уақытша жабылады. Келесі себеп теміржолдардағы жөндеу жұмыстары. Бұл әрине қауіпсіздікті қамту мақсатында жасалады. Пойыздардың кешігуіне жол бермеу жұмыстары жүргізілуде. Шенеунік жалпы мәселе бақылауда деп түсіндірді.